Қыздар, қалдарыңыз қалай? Мен сіздерге өзімнің жаңа туындымды көрсетейін деп жатырмын. Өзімнің авторлық жемпірім десем де болады. Мына алдына осындай вышивка тоқыдым. Бұл енді бірінші тоқыма менің. Керек болса, мен сіздерге мастер-класс өткізейін. Міне, артында осындай жібі бар байланатын. Дәл қазіргі көктемге арналған қыздарға жемпер. Астына реквизиттер қалдырып кеттім. Егер ақылы мастер-класс керек десеңіздер, хабарлассаңыздар болады. Міне, өте әдемі шыққан деп ойлаймын. Қазір енді осыны суретке түсіруге дайындап жатырмын. Жақында видео форматта Телеграм каналыма жүктеймін ақылы мастер-классты. Сол үшін орын алып қалыңыздар, мен сіздерді күтемін. Лайк қосып, комментарий қалдырыңыздар.